Облыстық спорт мектеп интернатына ауыл аймақтардан дарынды балалар тарту керек. Бүгін спорт мектебіне арнай бас тұққан Жақсылық Омар осындай тапсырма берді. Облыс әкімінің орынбасары мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған жаттығу залында да болды. Мүгедектердің емделіп білім алуына барынша көмектесеміз деді. Спортшылар елдің ертеңгі имиджі. Сондықтан олар тек шымырған емес, стратегиялық ойлау қабілеті дамыған білімді азамат болуы шарт. Жақсылық Омар спорт мектебі басшылығына балалар рухты патриот болып өсу үшін жағдай жасауды тапсырды. Мәселен, әйгілі спортшылармен олимпиадаларда топ жарып жүрген ел мақтаныштары туралы арнайы фильмдер жиі көрсету керек. Қазір мұнда 400-ден аса бала болса, соның 330-ы жатақханада тұрады. Жақсылық Омар балалардың жатын орнына жуынатын, тамақтанатын жерлермен танысты. Кемшін тұстарын айтып, келтіруді міндеттеді. Және ауыл аймақтағы спортқа бейімді балаларды тауып, осында алып келу мәселесіне де ден қойды. Бойында жігері бар азаматтарды мемлекет арқашында қолдайды. Сондықтан да біз алдыңғы уақытта да қолғабыс етіп, осы жобаның кеңеюіне, бұнда келушілердің саны артуына жұмыс істейтін боламыз. Елдос Байалышбаевтың мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған жаттығу залына осы уақытқа дейін 200-ден аса адам келіп, соның 37-сі аяқтан тік тұрып кеткен. Бұдан бөлек бірнеше жыл қозғалысы жатқан кемтар жандар еңбектеуге өз бетімен жаттығу жасауға үйренді. Қазір Елдос жаттығу залына заманауи құрал жадықтар әкелуді жоспарлап отыр. Осында емделуге келетін мүгедектерге ыңғайлы болу үшін арнайы жатақхана ашуда ойда бар. Жақсылық Мұқашұлы, қолдан келген көмекті аямаймыз. Кемтар жандарды оңтайландыру орталықтарын көптеп ашу Біз аудандық білім бөлімдерімен жұмыс істеуіміз керек. Сол жақтардағы дене тәрбиесінің мұғалімдері бізге дарынды балаларды алып келу керек. Өйткені спортқа қабілетті балалардың барлығы көбісі ауылдан алыс елді мекендерден шығады. Ол жақта талантты балалар өте көп. Сондықтан да біз оларды іздеуіміз керек. Ол жерде тек қана спорттық нормативтер емес, оның жанында дәрігер болу керек. Оның жанында бойын, салмағын, дене бітімін өлшейтін білікті мамандар болу керек, сонда ғана біз дарынды балаларды таба аламыз. Облыс әкімінің орынбасары жастар паркіндегі жаңадан салынған этноауыл құрылысымен де танысты. Барлық облыс орталығында этноауылдар жасап, әр ұлттың салт-дәстүрін дәріптеуге жағдай жасау керек деген елбасы тапсырмасы болатын. Талдықорғандағы этноауылды әлі де кеңейтіп, жаңа жобалар қосу керек деді Жақсылық Омар. Және оған әр этномәдени орталықтар да көмектесіп, кәсіпкерлерді тартуы тиіс. Тоғжан Жалғасбекқызы, Ғабит Қабдырахманов, Жетісу телеарнасы.